Кім? Саламатсыз. Сәлеметпіз. Бастық іште ме? Жоқ, күтесіз. Күтейік. Бір 15 минутта болса айтып шығар, ә? Жоқ, күтесіз. А, жиналысқа кіріп кеттім ол. А, бір сағат десеңізші, иә, бір сағат. Күтесіз деймін сізге, не айттым, күтесіз. Неғып сұрады біреуден? Бір сағат кешке дейін де болса ма? Жоқ, күтесіз деймін, күтесіз. Ой, мынау қызық екен. Хотя бы ертеңге жазып кетейін, мен аты жөнімді жазып алайыншы, сөйлесуім керек бастық қой. Жоқ, күтесіз деймін. Онда бір апта ма, енді қашан келемін мен? Күтесіз, бір апта, бір жылдан кейін келеді, бір жылдан кейін. Бір жылдан кейін? Бір жылдан кейін келеді. Не деген бастық ол, бір жылдан? Не деген бір жыл ол? Армияға кеткен ғой, армияға кеткен. Қол қойдырды ғой, бәріміз күтіп отырмыз. Күтесіз дедім ба, күтесіз. Ойбай. Неғып адам айтқыза береді мынау, күтесіз деймін. А, кешіріңіз, мейлі онда. Жетіп қалған кезде хабарласармыз. Күтесіз, күтесіз деп. Кел, кел, кел,